Менің отбасым. Мен отбасымды жақсы көремін. Отбасы қиналғанда қайғыңмен, қуанғанда қуанышыңа ортақ болатын аяулы жандар. Мен өз отбасымды үлгі тұтамын және мақтанамын. Менің асқар таудай әкем мен алтын анам бар және інім бар. Біз үлгі тұтарлық отбасымыз. Бұлар менің осы күнге жеткен жетістіктерім. Менің үлгілі отбасым. Менің отбасым баға жетпес байлығым. Көп балалы отбасының екінші қызымын. Үлкен әпкем, сіңілім және інім бар. Қамқоршы әкем мен аяулы анам бізге үлкенді құрметтеуді, кішіге ізет көрсетуді, қателікті болса кешіріп тек алға ұмтылуды, білімді, инабатты болуды үйретумен, айтумен келеді. Отбасы, сыйластық, жарастық орнаған орта, кішкентай отан. Отан отбасынан басталады дегендей, отанды сүю отбасынан басталатыны рас. Себебі отбасы бала тәрбиесінің ең алғашқы ұжымы. Оның ер жетіп өсуі, бойындағы алғашқы адамгершілік белгілері отбасында қалыптасады. Отбасы мүшелері арасында сыйластық, татулық, мейірімділік пен сүйіспеншілік болса, ол отбасы басқаларға үлгі бола алады.